Саламатсыз бе? Егер сіз біздің арнаға жаңадан кірсеңіз, жазылыңыз және лайк басыңыз, Алла разы болсын. Үндістанның шығысындағы Одиша штатында 2 маусым, жұма күні кешке пойыз соқтығысып, кем дегенде 233 адам қаза тапты. Зардап шеккендердің саны, алдын ала мәлімет бойынша 900-ге жуық адам. Бұл ауқымда апат және қаза тапқандар саны әлі де айтарлықтай өсуі мүмкін деп келтіреді баласорлық шенеуніктің сөзі The Indian Express. Үндістанның шығысындағы Одиша штатында 2 маусым, жұма күні кешке пойыз соқтығысып, кем дегенде 233 адам қаза тапты. Зардап шеккендердің саны, алдын ала мәлімет бойынша 900-ге жуық адам. Бұл ауқымда апат және қаза тапқандар саны әлі де айтарлықтай өсуі мүмкін деп келтіреді баласорлық шенеуніктің сөзі The Indian Express. Үндістан үкіметінің ресми мәлімдемесіне сәйкес, Хоурадан Ченнайға бара жатқан Коромандел экспресс пойызы Баханага базары станциясының маңында рельстен шығып кеткен. Сол вокзал аймағында Сейрам Висвесварая станциясы, Хоура бағытында Simvale Superfast X жедел пойызы рельстен шығып кетті. Темір жол мекемесінің өкілдері дереу оқиға орнына барып, құтқару жұмыстарын үйлестіріп көмек көрсетті. Темір жолшылардың бар назары жолаушыларды құтқару мен зардап шеккендердің санын азайтуға жұмылдырылған. Құтқару жұмыстары әскери деңгейде жүргізілуде делінген баспасөз хабарламасында. Ал кейбір бақ Коромандел экспресс рельстен шығып кетіп, жүк пойызымен соқтығысты деп жазып жатыр.